Оқу орындағы оқыс жағдай. Петропавлда 9-шы сынып оқушысы мектепке балтамен пышақ ала келіп, балаларға шабуыл жасаған үш оқушы жараланды. Бетперде киіп, жан жағына балта сілтеген жеткіншекті өзімен қатарласы балалар тоқтатып, ұстаздарына хабар берген. Қазір басы мен иығынан жараланған екі оқушы облыстық аурухананың жан сақтау бөлімінде жатыр. Мектептегі төтенше оқиғаға қатысты тергеу басталды. Оқиға бірінші ауысымның сабағы басталар кезде болған. 15 жастағы оқушы балтамен пышақты сөмкесіне салып алып келіпті. Тіпті дәретханаға кіріп басына мына бетпердені киіп алған. Сөйтіп жайбарақат жиналып тұрған балаларға тап береді. Қолындағы балтасымен бастан дәлде бұрып, үш оқушыны жарақаттаған. Мектепші азан-ғазан болып, қарулы жасөспірімді балалар әрең тоқтатты. Қазіргі уақытта ол кәмелетке толмаған бала полиция қызметкерлерімен қамауға алынды. 99-шы бап бойынша қылмыстық іс қозғалды, барлығы анықталады, сот шешім қабылдайды. Қазір қамауға алынған жеткіншек жайлы жан-жақты тексеріс жүріп жатыр. Жасөспірімнің денсаулығында кінәрат болғанға ұқсайды. Ол 2021 жылы депрессия диагнозымен психдиспансерде ем-дом алған екен. Больництен келгесін психолог онымен жұмыс істеп жүрді. Және де балалардан оған ешқандай қиындық көрген жоқ. Өз-өзімен оқып, ақырын жүре берген бала. Ақырын ғана жүрген баланың дәл қазіргі психологиялық денсаулығы қалай екені әзірге белгісіз. Ал жан сақтау бөлімінде жатқан оқушыларға ота жасалған. Маған телефон шалып, мектепте оқыс оқиға болып деді. Менің баламның басынан балтамен ұрғанын айтты да, бәрі жақсы болады деп жұбатты. Жедел жәрдем келіп алып кеткен. Қазір ота жасалып жатыр. Баламды әлі көрген жоқпын. Қазір мектепте құзырлы органдар тексеріс бастады. Балалар арасында өзара кикілжің болды ма жоқ па, оны тергеу анықтайды. Ал баланың психологиялық ауытқуы болса, ол неге жалпы білім беретін мектепте оқып келді деген сұраққа жауап медицина сараптамалардан кейін белгілі болады. Айзат Тұрғынбекқызы, Жиһангер Мұхамбетов, КТК, Петропавл.